Жолдас болдың қарлыға, Алланың көп қой жарлығы, жер астына бір түсер бұл пенденің барлығы. Құдіреті күшті құданың осы көптің ішінде, жалғыз маған түсіпті қысым қылған тарлығы. Жау шауыпты елімді, жау басыпты белімді, жау кесіпті желімді, менен қалған байтақ ел көрген сияқты көрімді. Қалмақтың ханы алшағыр алтынды таудың етегінде тастан соғып қорғанды, шауып кеткенге ұқсайды қараспан таудағы елімді. Жалған айтар демеймін жеті кәміл пірімді, айтамын саған сырымды, жылқы жүнде аламын, қылшаң жүнді қарамын, көмек берер демеймін сейілдің ұлы қараман, әйелде болсаң данедің, мұңымды саған шағамын. Қош қарлыға аман бол, қалмақ алған қалқыма, көмегім жоқ артымда, жалғыз кетіп барамын. Тәңір оңғарса жолымды, алаулаған қалмақтан кегімді барып аламын. Қарлыға сонда сөйлейді. Ерде сасар болар ма, етегін басар болар ма, сіз сияқты батырдың елін жау алар болар ма, әуелі Алла анайым, хақ жаратқан құдайым, бөлініп үйден шыққасын, сіз болар ма деп едім, тәңірі қосқан жұбайым. Сізден басым қалғанға сон шама жеймін уайым, сіздеп бақи дос болып сүйіп шыққан қобыланнан, кеудедегі шыбынның несін аяп қалайын. Қайғы тартып хан құсса, запыран етіп май құсса, шабылған елге кете көр, бүлінген елге жете көр. Белгілі түбі бел болса, ере тұғын ер болса, қараманға барайын, оған да жүр деп қарайын. Ерсе жинап қолымнан, ермесе тастап соңыңнан, ертең түстен қалмаспын, қобыланды мен де барайын. Қарлыға бұл сөз айтқасын, бурылға қобылан мінеді, қарына семсер іледі, беліне байлап болады. Ақ сұңғар құстай қанатты, жануар асыл бурылды, қараспан тауға қаратты. Ертемен шапқан қобыланды, кешке шейін шабады, келіп жетті жеріне, жақындады еліне. Намаз дігер өткенде, құтпан мезгіл жеткенде, екпін деген бурылат ет бетінен жығылды. Жығылғасын қобыланды, аттан түсе қалады, жерді сипап қарады. Ертеңгі таң атыпты, бұйырған дәмін татыпты, жазығы мал демесең, адамнан ақылы артықты. Ел барында құртқаның, екі мезгіл жем берген, жаны менен тен көрген, алтыннан соққан ақырға, бурыл құлап жатыпты. Мінген аты құлады, ертемен шауып бұлады, құртқаның баққан жұртына, тоқымын төстеп, ер жастап, батыр қобылан құлады. Алтынды ерге сүйеніп, елі жұртын сағынып, өксіп-өксіп жылады. Осы жерде қобыланды таң атқанша болады, таң сарғайып атқанда, таң шолпаны батқанда, жан жағына қараса, жұрты жатыр елі жоқ, батпағы жатыр көлі жоқ, қаңғырып жүріп далада, өткенің бе дүние боқ. Таң атқан соң батырың тағыда түсті жарысқа, байлауда құртқа жатқанда жан сергім қарышта. Асқар асқар беліне, белден көшкен еліне, ертемен шауып қобыланды, бұлаңдаған бурылмен жүгіртіп келді қобыланды. Айна көлде құртқаның ордасын тіккен жеріне. Жұртын көріп құртқаның көзіне батыр жас алды, неше батыр болса да, буыны балқып босады. Жұртына көзін салады, қараса күлдің ортасы, көтеріңкі көрінді.
Көл ішінде не бар деп қобланды күлді қарады. Ашып күлді қараса, жая менен жал екен, түрлі тағам бар екен, өзін қалмақ алғанда, көк арбаға салғанда, кез болса бұған батыр деп, тауып азық қылсын деп, ақылды туған құртқаның, бөтен нәрсе тастарға шамасы келмей сұлудың, көміп кеткен нан екен. Бұйырғаны құдайдың осы шығар бізге деп, шетінен тістеп қалады, қоржынға батыр салады. Ертеден шапқан қобланды кешке шейін шабады, жет алмады қалаға, бекер шапты далаға, сылтауды анық табады, түнге дейін шабады, түн ортасы болғанда, есіктің алды ығынды, бола жазды шығынды, шығын болмай не қылсын, екпіндеп шапқан тайбурыл ет бетінен жығылды. Қобланды түсе қалады, жерді байқап қарады. Аллаға тілім жазықты, ат арса, қарын ашса, қылсын деген азықты. Қыз құртқа қағып кетіпті, кез бойы алтын қазықты. Қолын жерге салыпты, тай бурылдың астынан қобланды тауып алыпты. Ол қазықты бес бүктеп ат қоржынға салыпты. Атына қоблан мінеді, тай бурылды тайдырмай табан жолға салады, артық туған қобланды таң атқанша шабады. Таң салқына жеткенде ағыны қатты бурыл мен алтынды таудың етегіне аңқытып жетіп келеді. Ал шағырдың шахарын батырдың көзі шалады, шахарға жетіп барады. Еменнен кестім найза деп, пенделік тартқан қалқыма тигіземін пайда деп, күн шыққанша шахарын ек айналды қобланды. Енуге есік қайда деп, енуге есік таба алмай, кіруге тесік таба алмай, күн шыққанша батырын айналып жүрді сыртында. Қостау жерге жеткенде, мүйістеу жерден өткенде, жылқыда құмай алаңы, атадан тақ дараны, жалғызым деп тоқтар жал, жоқтау шеді баланы. Уа қозым деп зарлаған, жас қозыдай маңыраған, саулын гендей аңыраған, сыртта жүрген қобланның құлағын жарып барады. Қалайша жоқтар екен деп, құлағын батыр салады. Келелі түйем ішінде қайырлы бураға ұсаған, қайырлы туған қоблан, ботам сенен айырылдым. Алалы жылқы ішінде көзге түсері тұлпардай, тұяғы бүтін сұңқардай, құлыным сенен айырылдым. Ай мүйізді қошқардай тілеп алған жалғызым, қозым сенен айырылдым. Көл айнала шаңдатқан, байламаса тынбаған, көгала бұқа ұқсаған, мен бұзаудан айырылдым. Ішіме толған көп қайғы, ақ ұрсамда кетпейді, дұшпанның берген кері тон тіземе тартсам жетпейді, ал десемде тәңірге өлшеулі өмір бітпейді. Жалғызым барда көңілім тоқ, құлынымнан айырылып, табаныма тиді шоқ. Бұл қорлықты көргенше, тигені артық ажалоқ, айы біткен айдөлер, күні біткен күндөлер, жалғызым деп зарласам, сүйексіз тілім дөңгелер. Атаңа нәлет алшағыр, көрсеттің ғой өкімді, жалғызым тірі келер деп, асықпай тұр қызылбас, сыбағанды сол берер. Жалған дүние сырғанақ, шыны менен айырылсам, жалғызым тезірек келмесең, мені бір құдай ұрғанақ. Дұшпанға пенде болғанша, жалғызымнан айырылып бұл бейнетті көргенше, не өлмедім мен шынақ. Қорлық берді бұл дұшпан, тоқсанға келген жасымда, пенде болып кәпірге қойын бақтым осында.
Жалғызым менің келер ме? Пірлерден тиіп бір хабар. Тай бурыл атпен желер ме? Сор қайнаған мен сордың. Жаратқан жаппар құдайым көзімнің жасын көрер ме? Я болмаса сол жақта қазасы жетіп өлер ме? Я болмаса жарылға пірлері хабар берер ме? Я болмаса құдай-ай, менің мұндай жайымды, көңілге түскен уайымды, жалғызым менің білер ме? Сол уақыттар болғанда, қозы көрпеш баяндай, әлім хақтан аяндай, алпыста шешесі аналық, ұйқысын ашып ояндай. Қырға олдай көжекті, талықтым тасып тезекті, жалғызымды жоқтаймын, шаршағанда тоқтаймын, жан қосағым тоқтар жал, берші маған кезекті. Көп жылама серігім, ойыным мен күлісім, жасаған қосқан білісім, жалғызымның барында кеңіп еді өрісім, алтыннан еді кебісім, көріп едім тірде жеті жұмақ пейішін. Бүгінгі күн түсімде құбыла жақтан жел соқты, жаңылмасам деп едім жалғызымның астында тайбурыл аттың желісін. Ай мен үзді қошқардай, жасаған сені қосқанғай, жұмылған көзді ашқандай, ішіміз толған пұшманғай. Атасы берген шырақтың бұлты келді төбеңнен, қыс болса шығар жел жақтан, жаз болса шығар күн жақтан, жауын келсе түсер жау жақтан, жолыңды күтіп жалғызым, болайын құрбан сенен мен. Бұлтың келді өзім жоқ, жалғызым барда көңілім тоқ, шырағым сенен айрылып, табаныма тиді шоқ. Жалғызымның барында пешпент ойдым мақпалдан, тақия бөрік үкі шоқ. Жалғызым сенің барыңда көшке жорға мінгенім, еруге қамқа кейгенім. Жалғызым сенен айрылып, осынша бейнет көргенім. Жайықтың суы ылай-ай, көр болды көзім жылай-ай. Осы күнде тоқтар шал, оң қабағым тартады, қуантамысың құдай-ай. Осы күні тоқтар шал, аузы құрғыр тартады, жалғызымды сүйгендей, иіні құрғыр тартады, қараспан тауға ел қонып, еруге қамқа кейгендей. Осы күні тоқтар шал, тақымы құрғыр тартады, қараспан тауын жағалап, қалын қыпшақ ел көшіп, сұр жорғаны мінгендей. Осы күні тоқтар шал, төсімде жатқан қос тері, терісі қатқан бос тері, бұлақ болып ашылды, шырағым келіп емгендей. Анаң байғыс зарлайды, бұтасы өлген інгендей, ернім және тартады, 13 жасар шырақтың ақ бетінен сүйгендей. Жүрегім алып ұшады, кеткен қозым келгендей, жұмылған көзім ашылып, жалғызымды көргендей. 60 жасқа келгенде, арқан ескен не қорлық, құрт қайнатып, жүн түтіп, шырағым үйден кеткесін, есімнен кетпес бұл зорлық. Өзге қорлық қорлық па, өзіңнен қалған құрт қаны, қалмақтың ханы алшағыр, аламын дейді сол қорлық. Дұшпанның түсіп торына, отыр құртқа сол мұңлық, осындай болып жатқанда жалғызын келіп ат қояр, алшағыр жиған нөкерге, дұшпанның қылған зорлығы есімізден кетер ме? Мұндай болып біз тұрмыз, шырағым жүрсің бекерге, зарланған менің дауысым жалғызыма жетер ме? Сол уақыттар болғанда қарындасы сөйлейді.
Тұра тұршы жан шеше, жан көкеме түс көрдім, өткен түні мен кеше. Адыра қалғыр айбалта, тасқа тиді кетілді, қайрабем тағы жетілді. Тәңірі аяр болар ма, біздей ғарып жетімді, жетім емей немене, атаңа нәлет алшағыр. Көрсетті ғой өкімді. Көкем үйде болғанда бұзар мені кентімді. Құлақ салшы кемпір шал, есітіп бірдің хабарын, көңілім менің бекінді. Шабал майда жүрмесе, астындағы буырлат, бабадан хабар тиді ғой, жетсе керек жан көкем, тай буырлын сауырлап. Сол уақыттар болғанда құртқа келіп сөйлейді. Тұра тұршы бейкеш жан, дүйсенбі күні сәске де аспаннан ай түсірдім. Қараспан таудың басында ақсұңқар құсты ұшырдым. Ойпаң жерден ор қаздым, сұлтаным түзде жүргенде, жауға пенде қылғандай мен тәңірге не жаздым. Қараша таудың жылғасы, бауырында ойнар құлжасы, әр пендеге бітер ме сұлтанымның тұлғасы. Құдай кіші жаратты, төмен етек ұрғашы, сұлтаным сүйген ақ денем болама жаудың олжасы. Аламын деп қинап жүр, діні жаман болмашы, қартайма хақтан жарлықты, құлыны өлген қулыққа, тай телген зорлықты, ботасы өлген інгенге нар телген зорлықты, ақ сұңқар қонар тұғырға, қарға қону зорлықты. Тәңірі басқа салғасын, дұшпаннан көрдім қорлықты, сарбал салдым аяққа, бұғалық салдым саяққа, ніл өтпейді бояққа, перзентім деген бұрлат, менен кеттің қай жаққа. Құртқаның сөзін есітіп, анасын тұлпар білген соң қайта-қайта кісінеп шығарды қатты дауысты. Бұрлаттың дауысын құртқаға жел жеткізді, танығасын дауысын көңілден кірін кеткізді, айтса сөзін жеткізді. Сұлтаным келген екен деп жоғары шығып қарады. Қаланың қиғаш шетінде, шалқар тоғай бетінде, бір дуадақ атып ап, белінен кесіп шайнаған, арыстан туған батырды құртқаның көзі шалады. Сұлтаным келген екен деп, артық туған қыз құртқа ақ сұңқардай түледі. Сол бетімен сұлуың ал шағырға келеді, келіп сөйлей береді. Арзым бар деп сөз айтты, елімді шапқан ал шағыр, сөзіме құлақ сал шағыр, сақтағаны құданың сен иткеде бар шығар. Мінген атын кермеді сұлтанымның барында, сырттан келген дұшпанға намысымды бермеді. Сұлтанымның жоғында сен болды менің ергенім, әкелдің де қамадың жарық сәуле көрмедім. Далаға шығып қыз құртқа бойын жассын демедің. Рұқсат берсең ал шағыр, далаға шығып азырақ бой жазайын деп едім. Ала қапты алайын, белме арқан шалайын, тезеп теріп бой жазып, шәһәрдің сырт шығып сыртына бойымды жазып қалайын. Ал шағырда ереді, аламын деп қашаннан дәмеленіп жүреді. Сұрағасын сұлуға мақұл көріп бұл сөзін, барсаң бар деп ендеше рұқсатын береді. Ала қапты алады, беліне арқан шалады, сенбегесін қашар деп екі құл мен екі күн бақта шыға салады. Шаһардың шығып сыртына бақташысы қасында құртқа кетіп барады. Келді бір сайдың басына, сайдың кіріп тасына,
Төрт бақташы қасында отырып кеңес бастайды, күң мен құл сөзін қостайды. Бір күң менен бір құлын осы сайға тастайды. Ол сайдан да өтеді, және бір сайға жетеді. Отырып кеңес бастайды, құл мен құл сөзін қостайды. Бір күң менен бір құлын ойнай тұр деп тастайды. Бойын жазып алғасын, мінген аты қылаңақ, ала қапты төрт бүктеп ішіне тықты, қыз құртқа қобыланды ерді сынамақ. Тоғайға келіп енеді, келе жатып қыз құртқа терекке басын байлаған, шиыршық атып ойнаған буырыл атты көреді. Бұлаңдаған құртқаны буырыл атта көреді, анасын танып тай буырыл теректегі шылбырын үзіп ала жөнелді. Ат қашқасын тәк-тәк деп қобыланды батыр жүгірді, ұмтылғанда тай буырыл шыдай алмай қыз құртқа омыраудағы он түйме ағытып бәрін жіберді. Есіктің алды ығынды, бола жазды шығынды, шығын емей демене екпін деген бұрыл ат, омырауына құртқаның тұмсығын тыға жығылды. Ат жығылған мезгілде бұлаңдаған құртқаны қобыланды батыр көреді, келе жатқан батырды қыз құртқада көреді. Танығасын батырды қол қусырып түрегеп, иеліп сәлем береді, құртқа сұлу сөйлейді. Дүниедегі үңкәрім екі саулық бір қозы, бәхәр айда қырқарым бұрын жетті өзіңнен астыңдағы тұлпарың. Тұлпар мініп ту алған, кеткен жерің қуарған, келген жерің қуанған, аман есен келдің бе? Жорт иесі сұңқарым. Жаудың бақтым қаласын, дұшпанның міндім аласын, қалмақтың жектім шанасын, қайсар қоблан сұлтаным, әлде қандай қыласың. Жаманның тарттым жаласын, сұлтаным түзде жүргенде, өкімінен жүптедім бір дұшпанның баласын, әлде қандай қыласың. Сонда қоблан сөйледі. Заманым қайда баяғы, кім ұстамас жылқының жекелеп шыққан саяғын, біреу түгіл мыңды тап, көріп келдім бұл сапар жалғыздықтың азабын. Адам болып ер жетсе, өзімнің соғар таяғым. Қобыланды кеңдік бастады, кеңдігін құртқа қостады, тол болсын деп алағап артық туған қыз құртқа қобыланды сынды батырдың көзінше алып тастады. Қап екенін көргесін ие тартып күледі, ауыз айтса да батырдың іші қимай түреді, қобыланды сонда сөйледі. Көптен бері жол жүріп, сағынған жарың мен едім, дұшпаннан көріп кемшілік сарғайған жұбым сен едің. Арманым жоқ дүниеде, аман есен қауыштым, құдай қосқан қосағым, ақылды туған құртқа жан, атана көп қалғым, көре алмаспын деп едім. Қыпшақтың мекен жайлауы, қараспан еді өркені, көрмегелі сіздерді, көп болып еді құртқа жан, көріс елік кел бері. Батырдың мінген қызылды, жал құйрығы ұзынды, талма түсте сұлуға батырдың көңілі бұзылды. Белінен қысып құшақтап, құртқа сынды қызыңды, сағынғаннан бір-бірін көзінің жасы төгілді. Батырым ұстап тұтқанда сұлудың белі үзілді, сол уақыттар болғанда құртқа сұлу сөйледі.